Түркістан облысы Мақтарал ауданы прокуратурасының бастамасымен Мырзакент кентінде рейттік шара ұйымдастырылды. Ондағы мақсат – мемлекет пайдасына сот және өзге де актілерді тиімді орындауды жетілдіру және аудан көлемінде жол көлік оқиғаларының алдын алу болды. Казахстан Республикасының прокуратура туралы заңының 15-ші бабы 1-ші бөлігі 2-ші тармағын негізге ала отырып, ауданда мекеме аралық мобильдік топ құрылған болатын. Рейтке Мақтарал ауданы прокуратурасы, аудандық мемлекеттік кірістер басқармасы, аумақтық сот орындаушылар бөлімдері және де аудандық полиция бөлімі қызметкерлерінен жасақталған топ мүшелері атсалысты. Шара барысында ұйымдастырушылар берешегі бар көлік жүргізушілерін айыппұлдан жалтарып жүрген азаматтарды анықтады. Сондай-ақ автокөлік жүргізу куәлігінсіз көлік тізгіндеген азаматтар ұсталып, барлығына тиісті шаралар көрілді. Мұндай рейттік шаралар жыл соңына дейін жалғасын табады, дейді мамандар. Аудандық полиция бөлімінің жергілікті полиция қызметкерлері жұмылдырылды. Сонымен қатар жаңағыдай аталған іс-шараның барысын қадағалауды жүргізуге жаңағыдай аудан прокуратурасының бастамасымен жұмыс атқарылып жатыр. Және де бұл жерде жаңағы біздің басты мақсатымыз мемлекет пайдасына сот және де өзге де актілердің орындалуын жетілдіру. Сондай-ақ жаңағыдай берешегі бар борышкерлерді автокөлік жүргізушілерін тоқтатып, олардың жаңағыдай берешегі бар жоғын анықтау. Сондай-ақ берешегі жаңа анықталған борышкерлер анықталған жағдайда оларға тиісті түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр.